Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Аларга су басу куркынычы яный. Аңа каршы хәстәрен ничек күрәләр? Фәрисә Мәҗитова белеште. Балалар уен зонасы тулысынча янып беткән. Трактирда чыккан янгынның сәбәпләре һәм нәтиҗәләре хакында Гөлнәс Сәйфетдинова. Татарстанда язгы чакырылыш башланды. Пожелается 128 тысяч граждан. Хезмәткә күпме кеше һәм кайда китә, болар хакында тулырак Нияз Рахман. Бүгін ғадәттен тыш хәлләр министрлығы Қазаның Старый Амбар трактирындағы янғынның сәбәпләрін отады. Ут мангалда ризық әзірләгәндә һава суырткышында май ялқынланудан килеп чыккан. Үш қатлы бинаның үскелеше һәм түбәсе тулысынча янып бетә. Ут 450 квадрат метр мәйданда дөрле. Бәхеткә құрбаннарсыз, трактирда бүгін барлық 111 кешене дә урам чыгарып өлгерәләр. Бәләнең янәшәдә йөрү хакында Гөлнәс Сәйфетдинова. Ике көн узды, трактир янында әле дә түтін исе килә, сулау кыен. Янгын вакытында бинаның үшінші иң үскі қаты тулысынша янып біткен. Ғадәт бойынша анда балалар уен зонасы урнашқан була. Хәзер аның ішкі яғы һәм түбәсе күлгә әйләнгән, трактир ябық, хезмәткәрләре эш урынында. Янган жиһазларын, жимерекләрен чыгаралар. Уен мәйданында булучыларны фажигадан нибары ярты сәғәт вакыт айыра. Пожар произошел примерно в 22:30. Янгын 22 сәгать 30 минутта чыкты, ә уен зонасы 10-ға кадәр эшли. Ут чыкканда анда балалар да, ата-аналар да юк иде инде. Жетекшілік камераға сөйлерге тілемеді, телефон ашағына аңлаттылар. Олар янгын сигнализациясы эшләмәгән деген хәбәрне кире қоға. Пожарная сигнализация тоже сработала. Янгын сигнализациясы эшләде. 3-4 минут ішінде барлық кішілер де бинадан шығып өтті. 28 хызметкер 80-ләп кіші бар еді. Паникаға берілушілер болмады. Янғыны өз күшіміз білен сөндіріп қарадық. Әмма хызметкерлер тұрмышына қорқыныш янамасын үшін барысында бинадан шығарып янғын сөндірушілеріні күттік. Ғадәттен тыш хәлләр министрлыгына янгын турында хәбәр 22 сәгать 39 минутта килә. 5 квадрат метрдан ут 450 квадрат метрга җәйлә. Түбә һәм мансаптагы ачык утны сүндерү өчен 2 сәгать вакыт кирәк була. Дымы очень много, я посмотрел. Төтен бик күп иде, тәрәзәдән карадым, аңламыйча тордым башта. Аннары балконга чыгып карасам, бар яна. Просто вытяжки на не работали. Янгын вакытында аш су остасы әйткән сүзләрне бина җитәкчелеге кире кага. Ул әле трактирда яңагына эшли диләр. Моның өчен җаваплы хезмәткәрләр булуын, һава суырткычның вакыты да чи стартылып торганлыгын әйтәләр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы янгынның төп фаразын атады. На место выезжал также. 6 янгын сүндерү машинасы белән бергә урынга тикшерү лабораториясе дә чыкты. Янгынның төп сәбәбе дип күмердә ризык әзерләгәндә май чәчрәгәннән чыккан дигән фараз карала. Янгын куркынычлыгы таләпләре үтәлгәнме юкмы тикшерү дәвам итә. Зур күңел ачу комплексларын тикшергән кебек туклану урыннарын планнан тыш тикшермәячәкләр. Проверок не будет. Тема тикшерү көтелми, бу гадәти янгын аның. Буенча гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тикшерүчеләре эшләй. Нәтиҗәләр соңгырак игълан ителәр. Янгын Кемеровода булган фаҗигадан соң бер атна үтүгә чыкты. Атна буе куркынычсызлык, җаваплылык турында сөйләгәннән соң бу фаҗиганың бик якын йөрүен дәлилләүче тагын бер очрак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Сәүдә үзәкләрендә кинотеатрлар һәм балаларның күңел ачу бүлмәләре бинаның икенче катыннан да югарырак булмаска тиеш. Бүген бу хакта Дәүләт Думасының куркынычсызлык һәм коррупциягә каршы комитеты рәисе урынбасары Анатолий Выборный хәбәр итте. Аның сүзләренчә, хәзер моңа кагылышлы закон проекты әзерләнә, аның өстендә эш язгы сессиягә төгәлләнергә тиеш. Димәк, сәүдә үзәкләрендә үзгәртеп кыру эшләре быел ук башланырга мөмкин. Дәүләт Думасында шулай ук куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәүче хезмәтләр күрсәтелгән өчен җинаять җаваплылыгын арттырырга җыйналар. Бу тармактагы эш язгы сессияга төгәлләнер һәм тиешле закон инициативалары барлыкка килер дип ышанам. Бүген Минтимер Шаймиев Кемеров өлкәсе губернаторының үз вазифасыннан китүенә карата фикерен җиткерде. Мин аны күптән беләм. Алман Тулеев гадел, батыр йөрәкле кеше. Билгеле шәхес, ул һәр чак үзенең кыю карарлары белән башкалардан аерылып торды. Иң мөһиме, халык аңа ышанды. Сайлау саен аның өчен 90%-тан артык тавыш бирәләр иде. Мин Тулеевнең хәзердә Кузбас халкына хезмәт итәчәгенә ышанам. Ул яңа билгеләнгән җитәкче Сергей Цивилевка киңәшләре белән ярдәм итеп торыр дип уйлыйм. Атна ахырына Мәскәүдә көн 15-17 градуска кадәр җылытырга мөмкин. Бүген башкала синоптиклары шундый яңалык җиткерде. Салкын март артыннан ук килгән җылы апрель язгы ташуны тизләтәчәк. Казан яны бистәләрендәге 400-гә якын йортка су басу куркынычы яны, ә бу 1200 кеше дигән сүз. Республика буенча әзерлек эшләре алып барыла, саклану чаралары күрелә. Халыкка йортларын иминиятләштерергә киңәш итәләр. Халыкны ничек әзерләнүен Фәрүзә Мәҗитова бистәләргә барып күрде.
Башкаладағы 400 йортқа су басу қорқынышы яны. Алар Вишневка һәм Саумычи бистәләрендә урнашкан. Анда яшәүчеләр су белән көрәшенә башлаган инде. Суға қошы кімдер күрек, кімдер сібіркі білен күреші. Жылты башлауға Салмачи халқы әне шулай урамда қойнаша. Язғы ташының нәрсе екенін яқшы білелер мұнда. Екі елік нұқса елғасы ярларынан ташуды біздің урам, әне тігі урамлар барсы да су астында қалды. Мұнды білдірулер қазір ойру іші актуаль. Атна 10 күн дегенде су ярларынан ташып шығашақ деп форазлы құтқарушылар. Язға олар күзден әзірлене. Әр бір районда құтқару түркіме жиып қойдық. Язғы ташу уақытында өткерліге тиешілі құтқарушылары үшін керекті күш һәм техникада шараларына біз ашықты кіртірдік. Құтқарушылар ішке кірішкен енді. Оларға волонтерлар да қушылған. Елғыз әби бабайларының дүрт түйресін қордан шестартырға бұлышалар. Поработали мы тут. У тебя с крыши скинули с козырьков. Да, теперь там нет, ничего не упадет. Қозан урамнары су білен тулып ташмасын үшін яңғыр суларын ағызу құйларының шиста болуы шарт. Қазір оларының 40% тығылған. Шестартырға ақша жоқ. Мы продолжаем активно принимать бесхозные сети. Біз дистерген километрға сузылған қиыларына шестартуны девам етебіз. Сенерат ұйышмалары олардан бош тартты. Проблемалар көп. Әрхәлде тәртіпке кетерге керек. Озна қойның ясылма буаларында бұз қолындығын дойми үлчеп тұралар. Күннен күн юқара дилер. 50 сантиметр бұз қолындығы бұғын күнді. Но бұл ертайыға тоған кемешек, потому что ұстан оғым бара. Нұқса, Қозансу, Киндери, Идел, Құрайылға, Чивақса көлі. Оларының ярлары ташып шықса, Қозан бестелерін су басуын күтті тұр. Ел сайын қобатлана тұрған бұл хәлден қытылу үшін елғаларына терен әйту, кенейту үнелішінде үш башқарыға жиналар. Бұл қолықны кесету системасы. Шалыда оның үшлеу-үшлемәуін текшіріп қарадылар. Қозанда да 35 әу, тек ұлғына жетерлік төгіл. Сиреналар қойылмаған орынларда қолықна патруль машиналарында орнаштырылған жойланмалар оша кесет әшеклер. Феруза Мәжитова, Фуат Гайсин, Ильшат Мұхамметов, Бұлар Шафигулин, Яңға Сыр каналы. Бүгіннен елғалардағы біз кешілерді ябылды, Еділдегі Аракчино білен Юғарысланын тұташтырушы хәм ешіл өзенден түбән қорамалы орасында біз үстінен еру тұйыла. Шылайық Шулмандағы Ола Бұғарайынының Покровский оулы білен Қызыл Шишме орасы, Шылайық Мамадышының Соколка білен Новозакамыск біз кешілерді жымғадан берлі ябық. Татарстанда 1 апрельден харби шоқырылыш башланды. Бұл солдатқа барушыларының соны 18 мін кіші, лекен оларының барсы да харби кейім кия деген сөз түгіл. Мұнан тұш законда да өзгерішлер бар. Маңа қадар сәлеметліклері ношар бұл орқасында армейге бармай қолған дегітлер қазір қобаттан медицина көзеті өтешек. Оларының язмышы шуннан сын халетілі. Альтернатив қызметті қолышылар соны да ұзған илға қорағында 2 топқыр ортқан. Кімдер қоя кетешек, язғы шоқырылыш өзіншеліклері қоқында Нияз Рахман. Бұл Татарстанда комиссия ұзарға барлығы 18 мін артық егіт шақырылы қарбек қызметке есе шылардың ебір 3200-ді кетешек. Шуынсында әтерге керек, бұл яңа закон ғамәлге кірі. Оның егізінде 27 яшқа қадар болған егітлерге қобалтан медицина көзәтігі өтерге туры келешек. Әлбетті бұл яңалық көпләр үшін ояз күнді яшын сұққандай негдегенде қатты қолларына қарбе білетілген егітлерге де қобат қарбе кемесерет елін таптарға туры келешек. 2017 елінің 29 декабрында ғамәлге кірген қануын қазір сәлеметтіклерінде қой бір шектелер болып запасқа ләккен 18-ден алып 27 яшқа қадар егітлерге қобат өзлерінің ауруларын расларға туры келешек. Когда они в свое время были призывного возраста. Олар армияға шақырылу уақытында өздерінің шектеулерін ала әйінді. Ішке орнашыға барғанда бұл үш берушілеріні қанағатландырмай. Қазір дәулет андыларға яңадан комиссия өзіп, қарби борышларын өтерге мүмкінлік бере. Әйінді аннан соң бүтін ішіклер де ашыла деген сөз. Биыл қарби софларға Татарстаннан 3200 егіт алынашақ. Олардың қойсы ғаскерлерді қызмет етешеклері енді белгілі. Құры жер ғаскерлеріні әлігі 3000-нен артық кішінің 45% Деңгіз флотына 13, стратегик ракеті ғаскерлерінің 10%, хауа космик ғаскерлеріне 8, хам ВДВ ғаскерлеріне шылайық 8% кетешек. Язғы шоқырылышының тағын бір өзеншелігі бұл Татарстанда альтернатив қызмет сөйлеушілер саны 2 тапқырға артқан, барлығы 18 кіші. Альтернатив қызмет бек көп іш башқаруыны тәләп етті. Қызмет уақыты да ғадәттегіден көбірек, орынлары да дәрежелі түгіл. Мәселен, психиатрия сырхауханасы, қартлар йұрты, социал ярдәм үзәкләре, инвалидлар һәм Россия почтасы. Харби шоқырылыш пунктларында армияға кетуші егітлерге харби киім, банк картасы, телефон һәм гигиена керек юрақлары беріләшек. Солдатқа Татарстаннан 1-ші ешулан 18 апрель күні қозғалырға тиеш. Язғы шоқырылыш 15-ші үлге қадар дәуам етешек. Нияз Рахман, Марат Саидгараев, Яңа Сыр каналы.
Узышыңны нишек башларға дәулет ярдәмі лизинг алу тәртебі микрофинансы ишмаларға нинди документлар керек. Шмәкерлер үшін ишекләр ашылы, аларның бүтін сұрауларына хәзір бір орында жауап берәләр. Бүгін башқалада бірінші тапқыр ашық ишекләр күн өтті. Бизнес вәкілләрін шмәкерлер йұртында иқтисад министр қабыл ете башлады. Шмәкерлеріні нәрсе борши соң? Гүзәл Әлімова тыңлады. Здесь Александр работает по реставрации миллиардов стульев. На данном рабочем месте мы восстанавливаем современную мебель и перекрашиваем. Сергей Загнойко узышын 5 ел элек башлый искіні яңарта ол. Бұрынғы ерт жиғазларын тізіплендірелер. Заказлары жетерлік, ердемді қымаша оламай. Узнал уже от кого-то о том, что эта программа запущена. Қайбір программалар хақында дуслар танышлар ашағына ішті білебіз қашақсынға қалынан. Мұражағат етіп тұру файдасы шуңа мағлумет оператив хам адресті жеткерілсін еді. Қазір бұл ұстаханада 6 кіші ішілей. Қысанырақ, ішмекер бизнесін кеңірі жейілдіру юлларын үзілей. Бүгін ол ашық ішіклер күнін әкелдім. Бұлай бірінші тапқыры шырашалар, ішмекерлерінің финанс, милек, бина білен бейлі сұрауларын шешерге болышалар. Бүгін бизнес вәкелерін иқтисад министрі қабыл етті. Бұл біршіған мәселелеріні орындау халитерге мүмкінлік бере. Уақытта ақшада яңға қала. Мында білгішлер білен оралашқаш қызметкерлеріңе дұрыс юнәліш бересің. Шунсы пайдалы. Сұрауларыны салым органдарына юлларға мүмкін юрист кеңешлерін тұңлап бола, әбірді лизинг компаниясы вәкелері ұтыра. Бір орында 15-ләп білгіш, әмінді ашық ішіклер күнін ішмекерлер үшін ой сайын өткерешекләр. Министр ғақат яс, мұнсыда әлі яңа проект. Шмекерлерден сұрауларыны көп функциялы өзеклер аша қабыл етелер. Мұнзарыны телеграм каналлар ашада жеткіріп бола. Біздің әтәбісіне 30 күнде біз сізге жауап берешек біз. Бұл предприниматель үшін, шмекер үшін 30 күн өбет бір ай деген сөз. Ол айда ол кредит әйтсек, ол бітен жерден анта ғорға мүмкін. Лизинг әйтсек, ол бітен шәкірге кеттерге мүмкін. Біздің үшін қазір бір зор сұрау. Шуңада министр сұрауларға жентіклеп жауап беру бұрышын қоя. Бүгін ашық ішіклер күнінде білгішілерге 100-ден артық ішмекер мұражағат еткен. Гүзәл Әлімова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлар тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз. Олдағы минуттарда. Аутизм турында біз нәрсе білебіз? Другое восприятие всего. Үзіншелікле кішілерінің ғадәти шартлардағы тұрмышы хақында Ләйсән Сабирова. Республикада өмәләр башланды. Бірінші өмәдә кімнәр һәм нишек қатнашты? Айсул Хафизова репортажы. Язғы ішлерге яңа транспорт бен бүгін Татарстан экологларының транспорт паркы яңарды. 16 машина ұшқышларын Рүстем Мингханов топшырды. Хәзір райондағы бөліклер бұл Қазан, Шестай, Буатубен, Кама, Азнақай, Шоллы, Әлмет һәм Орша тағында жетезірек болашақ. Олар 12 Шевроле Нива, 2 Лада Приоры, УАЗ машиналы һәм мотоциклы болды. Шулай ук бүгін Татарстанда 2 айлық ЭКЯС 2018 акциясы старт ала. Бұл ул әйдә шығыңыз лозунгы астында уза. Рүстем Мингханов яңа транспорт экологларының ішіне тағында оперативлік үстер деп ұшанамды. Мы посмотрели транспорт, который позволяет вам быстро, оперативно достигать те объекты и доезжать до тех объектов, которые важны. Но и самое главное, зафиксировать все эти нарушения, и виновные должны понести наказание. Я считаю, что это очень правильная форма работы, тем более вот Роспотребнадзор тоже, они говорят, мы тоже хотим в этой системе работать. Я думаю, что это очень правильно. Олар ауру түгіл үзіншелікілі күн күріштегі оқиғаларыны екінші түрлі көрі әхәм феноменал сәләтлер көрсәті. Инглес тілінде Камил Силешев атапаратның түзіліші білен әйбет тоныш. Бұл аутизм білен аурушылар бүгін дүнияда бұл шер түрінде мәхлімет тарату күні. Бүтін дүния сәлеметлік сақлау ұйышмасы мәхлімәтлері бойынша дүнияда хәр 68-ші бала аутист. Республикада олар 500-ден артық. Узған елден республика мәктәплерінде махсус сыныфлар ашыла башлады. Үзіншелікілі балаларының олар үшін ғадәти болмаған шартларда тұрмышы турында Ләйсән Сабирова. Үзі шешіне ояқ кемін алмаштыра. Барда қадәти кібік, әмі 6 ешлік әмір үзіншелікілі. Дәріске ол бір ел бойынша бір ұқытушы яна ерігі әйренген. Аутизм диагнозы қойылған балаларының қадей білгілері. Үзіншелігі шындай, бар ғамәлді стандарт, әкішілер тоныш болырға тейш. Физкультура бөлмәсенә керергә кирәклеген рәсемгә төртеп күрсәтә. Апрель тернәкләндерү үзәгендә ПЭК системасын керткәннәр. Ул аутист балаларга үз теләген җиңел белдерү өчен кирәк.
Нам не очень нужна какая-то вот именно жалость. Бізді қызғанырға керек, мен жәмғиетнің әлігі балаларына қабыл етулері керек. Автобуста барғанда бала қызыны тыныштандырығыз дейлер. Кішілер баланың тұрмышына екенші түрлі көруін оңласа еді. Әжәмғиет олар тұрында нәрсе біле? Аутизм тұрында бірақ нәрсе білесіз мұл? Әзірек білебіз? К сожалению, нет. У них другое восприятие всего. Аутистлар турында мәгълүмәт тарату, әлеге проблемага игътибар юнәтү өчен дөньяда 2 апрель махсус көн дип билгеләнде. Их можно адаптировать. Оларны җәмгыятькә җайлаштырып була. Әйтик, силикон үзәнендәге программистларның 40% аутист. Я не вижу смысла между людьми. Мен кишлер арасында айырма күрмим. Эш әхлак мәсьәләсендә онда диагнозлы кишләрне кабул итәргәме, юкмы? Җәмгыят кабул итәргә тиеш. Республикада аутизмның төрле формасы белән 500-дән артык бала бар. Аның әле дә төгәл сәбәбе ачыкланмаган. Балалар белән психологлар шөгыльләнә. Пеленкалары жүгеш болса да аңа ихтибар итмейләр, бернинди тамаклары аш болса да бернинди дә. Тиәнеләр аны, минем балам акыллы, минем балам сабыр. Менә шулай воспринимать итәләр. Бу иң беренче күренешләре булырга может. Это цифра. Узган елның 1 сентябрыннан аутист балалар гадәти мәктәпкә йөри ала башлады. Казанның 1-65, 97, 156, 168 номерлы мәктәпләрендә махсус сыйныфлар ачылды. Һәр вакыт бергә, һәм алар столовка, ашханәгә дә бергә йөриләр алар белән. Бер малайбыз бар, ул шундый шахмат, шашкаларда бик ярата. Инглизчә дә әйбәт белә, инглизчә дә сөйләшә, инглизчә дә белә. Бик алар. Уку елы ахырына инде 1 нәтиҗәләр бар. Раньше, например, они на меня просто не реагировали. Мин белгеч түгел проектны оештыручы гына, әмма инде уңай үзгәрешне күрәм. Элек миңа игътибар итмәсәләр, хәзер килеп исәнләшәләр. Кичкенә булса да уңыш. Инде киләсе уку елыннан Казанның балалар бакчасында да 2 төркем ачылачак. Ләйсән Сабирова, Игорь Романов, Яңгысыр каналы. Хәр көн санаулы Буар районының Алшых ауылында яшәүче Женя Судаковка ярдәм кирәк. 8 яшлык малайда миопия. Тугачта күзе белән проблемалар башланган. Хәзер аңа операция ясату өчен 50 мең сум акча кирәк. Гаилә авыр хәлдә, әтисенең дә, әнисенең дә физик мөмкинлекләре шикле. Инвалидлык пенсиясенә генә яшиләр. Ничек итеп Женя Судаковның тормышын төрле төсләр белән байытырга була? Алдагы репортажда. Ике тапкыр операция ясатканнар инде, аңа бары тек 8 яш, ә ихтыяр кеше күз карашында чагыла. Ул физик мөмкинлеге шикле булган әти әнисенә кечкенә 2 энесен тәрбияләргә булыша. Женя көннән-көн начаррак күрә, һәр сәгать санаулы. Хәзер малай үзе генә бер нәрсә дә эшли алмый. Күзләре томан белән капланган. Әйдәгез бергәләп ярдәм итик. Без сезгә мондый үтенеч белән бер генә мөрәҗәгать итмәдек. Бу Оршадан Әдилә. Аның тормышын коткарып калу 900 мең сумга төшә. Шафиковлар гаиләсенә бу сумманы җыярга сез тамашачылар булыштыгыз. Нәтиҗәдә Әдилә Германиядә дәваланып кайтты. Әбу Буадан Данис, аның гаиләсе бездән ярты ел элек ярдәм сорады. Малайга йеткертә торган махсус аппарат кирәк иде. Сюжет эфирга чыккач, гаиләгә 600 мең сум акча җыелды. Алсу Каюмова ярдәм кулын сузган һәр кемгә рәхмәтле. Бөтен Татарстан, бөтен күргән кешегә бездән бик зур рәхмәт. Женя Судаковны Казанда табиблар көтә. Операция ясау өчен 50 мең сум акча кирәк. Гаиләдә мондый сумма юк. Башкалада яшәү һәм юл эшендә чыгымнар сорала. Аларга һәркем ярдәм итә ала. Судаковлар гаиләсе өчен банк реквизитларын экраннарда күрәсез. Тамчыдан күл җыела. Бу телевидениесе ярдәме белән Гүзәл Әлимова, Яңа Асыр каналы. Бүгін халықара балалар китабы көне, шул уңайдан Татарстан китап нәшрияты иң нәни оқушыларына бүләк әзерләгән. Бу юлы Эдуард Успенскийның «Крокодил Гена Хаваның дуслары» китабын татар теленә тәрҗемә итәргә булганнар. Тәрҗемәгә танылган шагыйрә Фәйрүзә Мөслимова алына. Иллюстрацияләрне тәҗрибәле рәссам Алексей Мамаев ясаган. Китапның тиражы 2700 данә. Үзенчәлекле басма берничә көннән китап кибетләренә кайтачак. Нәшрия чыгарган басмаларның 75% нәкъ менә сабыйлар өчен сатып алалар. Район китапханәләренә дә кайтарылачак. Бик шәп тәрҗемә, бик укырга җайлы балаларга тиге үтемле һәм Эдуард Успенскийның үзенең менә шул бер тиге сатирик балаларча, әмма сатирик яза белү стилен саклаган хәлдә. Менә ул әмма бу инде татарча варианты. Бүгенге интернет заманында нинди хәбәрләргә ышанырга, мәгълүмат кырында ничек югалмаска? Булачак журналистлар шул сорауларга җавап эзләде. КФУның журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбе ачык ишекләр көнен үткәрде. Смешные улицы дип аталган чарада булачак абитуриентлар, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре һәм вуз җитәкчелеге белән аралашты. Кемнәр алар журналист булырга хыялланучылар, әлеге һөнәрне ни өчен сайлыйлар? Алдагы репортажда.
2018 жылда қабыл ету шартларын енді документтарына қойда тапшырыға бұлары білен кіру елінде оқтаныштылар. Қызым журналистика келді, через хоккейный клуб Ақбарс. Мен спорт білен қызықсынам, қам келешекті, мен спорт яңалықтарын ясасым келе. Бұған ел мен я журналист мәктәбін тігәлләдім. Әліге қынар дегі шады, береді оқисым келе, шуңа көрі университет білен тонышырға келдім. Тонышып құна қолмадылар, оралаштыларды радио телевидение матбуғатта дәулет органары, түрлі медиа холдинг һәм креатив компанияларды уңышлы ішләген журналистлар білен. То есть даже те преподаватели, которые здесь есть, они являются неким драйвером вашей будущей карьеры. Универ ТВ я журналистарға практика шлерін башлап жіберу майданы, телевизион программалар үшін шоурум, яңалықлар әзірлеу бөлмесі, білім беру системасы, техник мүмкінліклер замана білен бір адымда. Бүгін харкім өзін медиа журналист деп айта ала, ВКонтакте, Фейсбук бетінде нәрседір яза түп мәселе, әлігі гигант мәғлумет қырынан халыққа шынан да мүхим болған дұрыс информация жеткіру, мұның үшін айырым бір түрлі білім һәм практик көнікмелер керек. Журналистиканың түп сифаты аналитика болуға тиіш. Бүтінесі өзіне көрі мәғлумет ташылар бетінде. Ләкин оның артында нәрсе ята, бұл нәрсе деген сөзге журналист бары шул сұрауға жауап іздеуге тиіш. Мұның үшін медиа аналитика юнәліші бар, білімін арттыруға тілеуші журналистлардың да шақыралар. Журналистикада қазір сондай тенденция көп кінә редакцияларда һәм сондай холдингларда, өмен дәулет ұйымдарында журналистика белән шөгыльләнә торган өлкәләрдә білгішілерден нәп мен әшіндегі журналист білімі болуыны тәліп етелер. ТНВ каналы да шетте қолмай тезден яңа ғасыр яңа зұр проект башлап жібері. Ол еш білгішілеріні федераль университет базасында өзіне шке алу үшін ұқыташақ. Бірнеше тіліні қамил білуге ойырым иқтибар. Просто двуязычный журналистов сегодня огромный. Причем двуязычный как русский татарский, так и русский английский. Айгүл Бәдрединова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Татарстан урманнарында қор кішісі ері. Әлігі хабарны Ешіл Өзен газетасы язып шыға. Шымлы яңалық Ешін тезлігі білен районға торалы. Имеш Орша, Петреш һәм Ешіл Өзен урманнарының бірсінде қор кішісіне шаған зотны көрелер. Бұл бірерсінің көзінегіне көрінген мәлейінде жаны есі біздің яқларға да келіп шыққанмы. Әзі де өзі де бар мәне Язрахман ізледі. Мен өзім көргенім жоқ. Кішілерді айтқанын да естімедім. Ешіл Өзен районының Нұрат ауылында жүрген Сәрия Ғатауллина қор кішісін өзі көрмеген, ләкин орманнан жыртқыш жануарлар ауылға еш келеді. Шуңа көре әр жұртта дерлік ит тұталар. Көршілер доңғалақтарының орталарында пішен әзірлей тұрған орындары бар. Міне сондай жердің соңғы ойларында шығып қоршыларына үй шыққандары бар. Но снежные кишлерні көрген кишлер жоқ еді. Қор кишісі турындағы хабарына жерлі газет жазып шыға. Янасы бұл хақта федераль каналдардың бірісі панорамай хәлдер турындағы тапшыруда іске ала. Ләкин бүгін біздің мұражағат еткен аушылар да сайыр жануарының болуына шілкені. Кім-кім әйгірмі ел аушылық еткен Виктор Хричевның тәжірибесі зор. Ол кишілеріні қор кишісі түгіл, ә айы қорқытқан болырға мүмкін дей. Медведь, он очень скрытный. Айу бик астыртын жанвар, яхшы ишите артқы аяқларын баса ала, тик аны қор кишісі білен нишік бұтарға мүмкін. Аушыларғына түгіл, хатта білгішлер де қор кишісі біздің яқларда яши алмасы деді. Для яйца снежного человека Татарстан не приспособлен. Қор кишісі Татарстан территориясында яшерге елешмеген, бізде урманнар аз, Улмари илі, Киров үлкелерінде болырға мүмкін. Әлігі әзі де юқ, өзі де шын хабар мі? Әлі 1 апрель шайартуы ма білгісіз? Тек бұй оңалықның шеткен Ешіл Өзен қолқығына қазір ішікні нығырақ бекіліп еқілі екен. Нияз Рахман, Рамин Шайдулин, Евгений Максимов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат көшінді мәғлімет спорт яңалықларын менің коллегам Елдар Сафиулин жеткірір. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, айган. Балалар бұл күндерде ел ете, олар үшін неде болса спорт шаралары қаралған ма? Әйе, үстел теннисі бойынша Татарстан үміткерлері деген ярыш өтті, онда хатта шет елдерден де спортшылар жиылған еді. Спортта бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқа ғана рекламадан соң дәвам етербіз. Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Всероссийский турнир по самбо памяти Накипа Мадьярова. 7 и 8 апреля в спорткомплексе «Олимпийц». Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа – не чуждое для нас слово. Казанёрк Синтез. Побеждаем в спорте. Побеждаем в труде. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка с зажигательной цирковой программой «Фиеста».
Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555 44 44. Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно века. Клиника Гузляр. Татарстан мусульманнары диния нәзәрәте сезне түбән бәяләрдән хаҗ һәм умра кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21 21 300. Урыннар саны чикле. Азат Тимиршай һәм Татарстанның сәнгать осталары концерты 10 апрель Октаныш, 11 Ярчалы энергетик мәдәният йорты, 12 Лоеш, 14 Казан филармония, 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы. Юбилей концертларына рәхим итегез. Яш чикләве 6+. Татар эстрадасы йолдызлары Зөлфия һәм Җәвид Шакировлар концерты. 7 апрель Санкт-Петербург ДК Газа, 8 апрель Мәскәү ДК Измайлова. Сабир Мытбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда. 9 апрель Хөсәен Җәвитнең Иблис трагедиясе. 10 апрель Александр Островский Яшенле яңгыр драмасы. Кәрим Тинчурин театры башлана 18 сәгать 30 минутта. Тормыш мине юл, искә алырлык хатирәләрең булмаса, дуслар белән җыналашып, җырлап, биеп алмасаң. 26 апрель Болгар радиосы сезне Пирамида күңел ачу үзәгендә Үткәннәр сагындыра концертында көтеп кала. 6+. Рубин футболчылары чираттагы уенны Урал командасы белән кунакта үткәрде. Бу очрашу Екатеринбург аренда беренче рәсми уен иде. Исәп 1-1. Акбарс командасы катлаулы уенда җиңү яулады. Акбарс хоккейчылары көнчыгыш конференциянең финалында икенче уен рәттән үз бозында җиңүгә иреште. Оттырып баруга да карамастан, боз хуҗалары җанатарларның ышанычын аклап Чиләбе командасыннан өстен чыкты. Нәтиҗә 4-3. Иртәгә чираттагы уен Чиләбедә узачак. Мәктәп укучыларының язгы каникулы ул ял итү генә түгел, ә ярыш вакытыда. Казанда өстәл теннисы буенча Татарстан өметләре дигән турнир үтте. Анда чит илләрдән дә командалар килгән. Бу чара күп кенә спортчылар өчен зур ярышларга чыгу мөмкинлеген бирә. Татарстан өметләре нәкъ менә монда барлыкка килә дә инде. Бу турнир безнең өчен бик файдалы булды. Бу федерация уздырган турнир Россия күләм, хәтта менә бел инде международный халыкара турнирга әверелде бит. Ула бик көчле турнир. Быел гына йөри башладым, миңа уйнау кызык. Мен бу шырын үзем мені таптым да уйнасы килде. Ярышның дәрәҗәсе һәм географиясы елдан ел үсә бара. Быел хәтта Россия төбәкләре генә түгел, чит илләрдән дә спортчылар килгән. Связались с Федерацией Татарстана, они... Без Татарстан үстел тенсы федерациясы белән элемтәгә кердек. Алар безне бик теләп кабул иттеләр. Монда ойыштыру дәрәҗәсе бик тә югары. Алдагы елларда да катнашырбыз дип өметләнәбез. Яшьләр оста спортчылар белән бергә көч сынашып тәҗрибә туплай, беренче җиңүләрен бәйрәм итәләр. Татарстанның иң өметле өстәл теннисчылары киләчәктә республикадан зур ярышларда яклырга әзерләнә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышы турында бераз соңрак. Әлегә сезне игътибарга файдалы мәгълүмат. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master моны шуңа ашырар. Апрель аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Daniel Master, Казан, Востань, Урам 23 йорт. Телефон 2-167-166. Ә хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Кыш белән яз көрәшендә яз яңа башлый. Урамда кар эри, гөрләвекләр ага. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта бөгелмә, бавлы осна хайда кояшлы, температура 4 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш Алабугада кояшлы көн көтелә, 6 градус җылы. Төньякта Минзәлә, Гәрҗә Менделеевскида кояшлы һәм яумчымсыз, 5 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк көнбатышта орша, күкмара балтачта ойзу шан булатлы хава. Йом тышымдар көтелме, температура 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәледә булатлы, ләкин йом тышымсыз, 4 градус жылы. Үзәктә Чистай, Нурла, Токсубайда ояз һәм йом тышымсыз, 5 градуска кадәр жылы булачак. Алда көннәрдә шулай ук жылы, яңгыр көтелә. Башкалабыз Казанда йом тышымнар булмый. 3 градустан 5 градуска кадәр жылы. Көньяктан көчле җил. Атмосфера басымы тергемеш бағанасының 757 метрін дәшкел ете. Хауының шауыштырмаш адамылығы 71%. Магнит ұлқына көтілмей.
Әлігі сағатқа әмінәш олар сізінің қауатырышы білен Әлбені шықап отаныштырды. Күнлер бұлытлы бұлау қорамастан, кейфлер өз көтәрін көбілсін, сау болығыз.